Саламатсыздар ма балалар? Сабағымызды бастаймыз. 25-ші жаттығу. Өлеңді мәнерлеп оқы. Шыр-шыр еткен торғайды аямасқа болмайды. Кіп-кішкентай торғайлар ағаштарды қорғайды. Өлеңдегі негізгі ойды анықта. Етістіктерді тап. Бұл жерде етістіктер шыр-шыр, аямасқа болмайды. Аямасқа болмайды, бұл жерде күрделі етістік болып тұр. Қорғайды. Қорғайды, шыр-шыр, бұл жерде дара етістіктер. 26-ші жаттығу. Жаңылтпаштың қатесін түзеп жаз. Үміт түбіт түтті, түбітті түтіп бітті. Етістіктерді тауып, дара не күрделі екенін ажырат. Бұл жерде түтті дара етістік, түтіп бітті күрделі етістік. 27-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Құстар тұмсығымен дән шоқып жейді. Жаңғақтар шағады. Кейбір құстар үшкір тұмсықтарымен ұя салады және тесік оятын құрал ретінде пайдаланады. Мәтіндегі етістіктердің дара немесе күрделі екенін айт. Дара етістік шағады, салады, оятын пайдаланады. Күрделі етістік шоқып жейді. 28-ші жаттығу. Кестені тиісті құс атауларымен толтыр. Үй құстары. Мысалы, тауық, қаз, үйрек, күркетауық деп жалғастырып жазуға болады. Жабайы құстарға қарлығаш, торғай, қарға, сауысқан, тағы білетін жабайы құстарды жазуға болады. 29-ші жаттығу. Өз аулаңдағы құстарды бақыла. Байқағандарың туралы шағын мәтін құрастырып жаз. Біздің аулада бірнеше тауық бар. Оларға таңертең дән шашамыз, ыдысына су құямыз. Олар жерден құрт-құмырсқа да теріп жейді. Жақында бір тауығымыз 5 балапан басып шықты. Балапандар сондай сүйкімді. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.